Ақмола облысындағы сайлау барысын мыңдаған байқаушы бақылады. Олардың 1,5 мыңға жуығы қоғамдық байқаушылар коалициясының өкілі. Мамандар аймақтағы сайлау учаскесінің барлығында жұмыс істеді. Айтуларынша, саяси науқан барысында ешқандай заң бұзушылық тіркелген жоқ. Байқаушылардың басты міндеті заң бұзушылыққа жол бермеу. Оларға осы бағытта жан-жақты ақпарат берілген. Байқаушылардың 12 құқығы мен 7 міндеттемесі бар. Сондай-ақ тыйым салынған 4 әрекеті де бар. Тиісті заңдарды толық меңгеру мақсатында аймақта арнайы оқу дәрістері ұйымдастырылған. Біз 20 өңірге барып, байқаушыларды үйреттік. Қолымда мынандай блокнот бар. Әр байқаушыда осы жерде жазылған өздерінің құқықтары, міндеттері неге шектелген, қандай мысалы заңға сүйене отырып, ол біздің ата заңымыз конституция, одан кейін сайлау заңы, соған сүйене отырып, біздің байқаушылар заңға қайшылық жасамау керек. Жалпы ақмолалықтардың осы саяси науқаннан күтері мол. Реформалық өзгерістер аймақтың дамуына оң әсер етсе екен деген ниетте. Сондықтан сайлау барысында барынша белсенділік танытқандарын жасырмайды. Сайлаудан оң өзгерістер күтеміз, себебі мына мажоритарлық режимге көшіп отырмыз. Бір мандаттық депутаттар келетін болса, бұл партияның атынан емес, халықтың атынан келетін депутаттар деп ойлаймын өз басым. Алдағы уақытта жаңа Қазақстанда жаңа партиялардың мақсат міндеттерінен сосын мына біздің депутаттарымыздың алға қойған халықтың үнін сол жоғары билікке жеткізеді деп ойлаймыз. Көкшетауда бүгін саяси науқанға байланысты қоғамдық көліктер тегін қатынады. Олар таңғы сағат 7-ден кешкі 17:00-ге дейін халыққа қызмет көрсетті. Осылайша жергілікті тұрғындар дауыс беріп, өз таңдауын жасауына барлық қолайлы жағдай жасалды. Абзал Азаматұлы, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, хабар 24.